Қытайдан келген товарларыма распаковка чек. Өзіме осындай Chanel-дің керемет қара сумкасын алдырдым. Качествосы, барлығы өте жақсы, өте стильный екен. Осындай шынжырымен бауы бар. И потом өзіме осындай керемет очки алдырдым. Заказ берсеңіздер болады, өте керемет жарасты. Қазіргі модадағы очки, қараңыздар, өте керемет, маған қатты ұнады. Заказ берсеңіздер болады маған, қыздар, күшті. И потом осындай үйге киетін домашняя тапочка алдырдым өзіме. Тоже качествосы, барлығы жақсы, бағасы өте арзан. Алсаңыздар болады мен арқылы заказ беріп. Күшті, сапасы, барлығы супер. И потом осылай үйге киетін домашняя пижама алдырдым өзіме. Қазір ашып көрсететін боламын. Тройка пижама, осындай шалбармен, өте әдемі осындай шалбар бар. И потом осындай шортигі бар. Үйге киіп жүрсеңіздер де болады немесе шатырда кисеңіздер де болады. Осындай керемет шортигі бар и үстінде осындай футболкасы бар. Күшті, қыздар, мен арқылы заказ берсеңіздер болады, Қытайдан алдырып беремін, өте супер.